Барлығыңызға сәлем достар. Сіздермен бірге мен Мырзатова. Бүгін біз сіздерге қысқаша интроны қалай жасау керектігін түсіндіреміз. Осы сіздер мынандай осы программаны жүктеп аласыздар. Мінекей осы программаны. Сосын бұны Chrome'нан жүктейсіздер. Google Chrome. Мына жерге өздеріңіздің каналдарыңыздың атын жазасыздар. Мысалға мына жерге болды. Енді өздеріңізге ұнаған түсінесіздер. Ашық топтаңыз. Өзі Сақ сызық. Мінекей. Осылай көре бересіздер. Достар, мінекей мынандай астында жұлдыз тұрғанында, жұлдыз деген белгілер тұр ғой, Мұны өздеріңіз не қыласыздар? Өздеріңіз скачать етіп аласыздар. Жаздырып аласыздар. Менде жаздырмайды, білмеймін. Сол үшін мыналардың арасында сіздерге таңдап қойдым. Осыны таңдайсыздар. Мына скачать дегенді басасыздар. Мінекей осыны басасыздар. Сосын завс видео дегенді басасыздар. Сіздер видео қоғыларыңыз керек ме, әлде гиф ба? Соны таңдайсыздар. Сосын мінекей мынау осылай толады. Толып болған кезде видео өзіне өзі скачать етіледі. Сосын сіздер көре берулеріңізге дайын болады. Мінекей толайын деді. Толды. Енді сіздерге көрсетейін. Мынау ма? Міне осы. Осыған кіреміз, мінекей. Мінекей осындай интро шықты бізде. Мінекей достар. Осымен видео аяқталды достар. Сіздерге осы видео ұнаса лайк басыңыздар. Арнаға тіркеліп комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар достар. Пока-пока, чао!